Hadis tağılımı. Sabır және шыдамдылық. Абу Хурайрадан, оған Аллах разы болсын, Аллах елшісі, оған Аллахтың игілігімен сәлемі болсын, бұлай деген. Аллах тағала, егер мен иманды құлымның жақсы көретін бір адамын алсам, ал ол менің сыйымнан үміттеніп сабыр сақтайтын болса, онда оның сыйы жәннәт қана болмақ. Хадис тәлімі. Адамның сүйіп жақсы көрген адамдарынан айырылуы михнаттың үлкені. Қиындыққа сабыр қылып, Аллаһтан берілетін сауапты үміттену кемел иман белгісі. Ауыртпалыққа күйініп, реніш білдіру иманның әлсіздігін білдіреді. Әнәс, оған Аллаһ разы болсын. Мен Аллаһ елшісінің оған Аллаһтың игілігімен сәлемі болсын, былай деп айтқанын естідім. Шындығында, ұлы мәртебелі Аллаһ, егер мен құлымның екі сүйіктісін алып сынасам, ал ол оған сабыр етсе, онда оған екеуінің орнына жәннәтті беремін, деді. Хадис тәлімі. Екі көз адамның ең сүйікті мүшесі. Сол үшін көздерінен айырылған пенде сабыр етсе, жәннатқа қол жеткізеді. Адамның зағип болу кезеңі дүниеден өтуімен аяқталады. Жәннатқа кірсе, қос жанары қайта беріледі. Сауап пен сый машақаттың деңгейіне байланысты. Зағип кісі машақатты өзгелерден көбірек шегеді. Екі көздің орнына жәннаттың берілуі үлкен айырбас. Егер адам түбінде жәннатқа кіретінін білсе, онда өмір бойы соқыр болып өтуге разы болар еді.